Қазақ тілінде әлі де техникалық әдебиет некен саяқ. Заманауи оқу білімге құштар жастар үшін Huawei компаниясы тың бастаманы қолға алды. Ақпараттық технологиялар саласындағы көшбасшы компания қазақ тілінде Huawei тарихы жайлы тұңғыш кітапты жарыққа шығарды. Жинақ жас кәсіпкерлер әсіресе IT саласының мамандары үшін құнды. Толығырақ тілші материалында. Шағын қытайлық компаниядан әлемдік алпауытқа дейін. Huawei-дің таңғажайып жетістігі кім-кімді болсын тәнті етпей қоймас. Әлемдік нарықты бағындырып цифрлық революция жасаған компания тарихын, философиясын енді қазақ тілінде танып білуге болады. Оқырман қауым мұндай кітаптар қазақ жастарын IT, жаңа технологияларға деген қызығушылығын арттырады дейді. Бұл кітап студенттерге, әсіресе IT, ИКТ саласындағы студенттерге өте пайдалы. Осы салада, яғни цифрландыру және технологиялар саласында жүрген енді жұмысын бастап жатқан бизнесмендерге пайдалы болады. Бұл кітап жұмысын жасап жүрген жаңағыдай жеңісті, жемісті бизнесмендердің өзіне де пайдалы болуы мүмкін. Кез келген бір жетістікке жетемін деген адамға бұл кітап пайдалы болады деп ойлаймын. Кітапта Huawei-дің қазіргі деңгейге қалай жеткені, сондай-ақ технологиялардың болашақтағы дамуы жайында болжамдары қарапайым әрі көркем тілмен баяндалған. Аударманы Step World баспасы жасаған. Өте қызықты. Әрбір IT саласында болсын, әрбір қандай бір күрделі индустриалды салада жүрген менеджер осы кітапты оқуға тиісті. Өйткені бұл жақта тек қана жаңағы бизнес жағынан проект менеджментті көрмейсіз. Бұл жерде Қытай мәдениетінің бизнеске деген көзқарасында көре аласыз. Кітаптың тұсаукесерінде техникалық саладағы әдебиетті қазақ тіліне аудару, оны жастар арасында насихаттау мәселелері талқыланды. Бұл бағыттағы ілкімді бастамаларға Huawei компаниясы да өз үлесін қоса бермек. Қуандық Танабас, Арман Ақшабаев, 24 KZ.